Итак, мы регистрацию нового журнала получили. Можете поаплодировать. И вы знаете, это было, конечно, шок. Гүлжан Орг адам журналы жабылып, оңай қуғын көрген Гүлжан Хамитқызы бүгін осылайша жақсы жаңалығымен бөлісті. Айтуынша Әбжәміл Нұрпейісов, Мұхтар Шаханов, Темірхан Медетбек бастаған 10 жазушының хаты ел басына жетсе керек. Абылайдың 300 жылдығында қаламгерлер Бұқардың датын президент есіне салыпты. Елімізде зиялар бар екен деген журналист ризашылығын Раушан гүлдерімен білдірді. Десе де елімізде «Правда Казахстана», «Правдивая газета», «Ашық алаң» басылымдардың қол аяғы бұғауда. Сондықтан тәуелсіз бақтың тәуменді болмауы үшін күрестің жалғаса беру керектігі де айтылды. Енді оны федерализм заманындағы кездеңде біз жамызықтар жасын. Мынау соң шақты аузыңды бұл ұста, аяғыңды тұсап қой, мойныңа бұғаулық салып қойғандай қылып осындай жағдайда бұл үлкен күрестен келген нәрсе. Бұған қанағаттанып отыруға болмайды әрине. Ол енді бітті, бір рет аяғын тартты, енді аяғынды ары қарай тарта береді дегенге сену болмайды. Жуырда құрылған тәуелсіз бақты қорғау штабының өкілі Қосанов Мырза болса, өз кезегінде 12 қазанда митинг өткізуге қалалық әкімшіліктің рұқсат бермегенін жеткізді. Ең бірінші қуғынға түсіп, ең бірінші боп рұқсат алған Ерғалиеваның журналы осы айдың 18-інде өз оқырмандарына жол тартпақ, адам бол, адам болуды үндемек.